Жастар жылы тәмамдалуға жақын. Еліміздің тұңғыш президенті жариялаған бастама аясында жас қазақстандықтарды ынталандыруға, қолдауға, жаңа кәсіп игеруіне, ұрпақтар сабақтастығына арналған түрлі шаралар өткізілді. Сондай игілігі мол кездесу Елордада өтті. Жастар танымал журналист, драматург және қоғам қайраткері Жабал Ерғалиевпен кездесті. Шараны тұңғыш президент Елбасы кітапханасы ұйымдастырды. Мұндай кездесулер жастарға кітаптан да артық азық береді, дейді кітапхана қызметкерлері. Сугестия принципі арқылы өзінің қалыптасқан тәжірибесімен бөлісетін, сонымен қатар тәжірибенің арқасында жастарға нақты ақыл беретін тұлғалармен кездестіріп, біздің жастарымызға кітаптың арқасында емес, бір жерде әлеуметтік желіде оқығаннан емес, тікелей байланыстың барысында өздерін жас буынды мазалап отырған сұрақтарды қойып, пікір алмасып, аға буын мен орта буын және жас буынның арасындағы сөйлесу білу, тәжірибе алмасу білу осындай кездесудің мәні деп айтуға